біздің лабораториялық жұмыстың мақсаты температураны өлшеу құралымен танысу, температура шкалаларын Цельсий, Фаренгейт, Кельвин салыстыру, температураны өлшеу арқылы тәжірибе жүргізу. Жалпы бізге қажетті құрал-жабдықтар медициналық немесе тұрмыстық термометр, ыстық және салқын суы бар 2 ыдыс. Ал жұмыстың орындалу ретіне келер болсақ, термометрдің дұрыс жұмыс істеп тұрғанын тексереміз. Одан кейінгі видеода көрсетіліп тұрғандай, бірінші ыстық сумен, жылы сумен, екінші салқын суға термометрлерді біріншісі жылы суға салып көреміз. Одан кейінгі 1 минут уақыт күтеміз. 1 минут уақыттан кейін біз алып термометрдің қаншалықты қызғанын көреміз. Ал одан кейінгісі алып суық суға салып көреміз. Суық суда 1 минут ұстап, оның нәтижесін көреміз. Және де ең соңғысы біз термометрді бөлме температурасында 5 минут уақыт қалдырамыз. Және де нәтижесін көреміз. Осы 3 нәтижені кестеге салу арқылы біз өлшеулерді жүргіземіз берілген формулалар арқылы.